кәсіпкерлікті қолдауға деп мемлекет тарапынан соңғы жылдар құйылған ақшада қисап жоқ. Қайтарымы бар ма? Болса қайда? Жоқ болса неге жоқ? Неге үкімет құрдымға кетіп бара жатқан банктерді банкроттықтан құтқарып қалуға құмар? Ол кімге тиімді? Осы және басқа да өткір мәселелерді біздің астаналық тілшіміз Дәулеттің Жиенқұлов, экономист, сарапшы Мұхтар Тайжанмен бірге тұздықтайды. Кеш жарық, Мұхтар Болатханұлы, мына өзіңізді экономист ретінде, елдегі және қоғам белсендісі ретінде арнайы шақырып отырмыз, өйткені сіз мына республикалық бюджеттің қабылдануы кезінде, талқылануы кезінде кәдімгі парламентке барып, өзіңіздің пікіріңізді білдіріп жүрген бірден бір азаматсыз. Күні кеше ғана мемлекет басшысы өзі айтты, шағын және орта кәсіпкерлікке және тағы да 600 миллиард теңге дамытуға бөлінетін. Енді осыған дейін қаншама миллиардтаған ақшалар бөлінді. Жалпы біздің қазір шағын және орта кәсіпкерлік қай деңгейде деп ойлайсыз? Қаншалықты дами алдық? Шағын және орта бизнес өкінішке орай бүгінге дейін дамымай отыр, дамымай жатыр. Өйткені оған шарт жоқ. Бұндай бизнесті, яғни қарапайым халықтың бизнесі ғой, былай қарасаңыз. Шағын және орта бизнес ол қандай бизнес? Ол өте қарапайым халықтың бизнесі. Бұны дамыту үшін экономикалық жүйе сәйкес болу керек біріншіден, және заң жағынан шарт болу керек. Ол үшін сот тәуелсіз болу керек, шынайы, әділетті сот болу керек. Ол үшін өте сондай ыңғайлы салық жүйесі болу керек. Ол қандай болу керек, экономика деген ғылым білет. Ол ешқандай құпия жоқ, оны жасауға бір жылдың ішінде ұйымдастыруға болатын еді. Бірақ оған ниет жоқ ұйымдастыруға, ниет жоқ. Менің көзқарасым, егер орта және шағын бизнес дамып кетсе, яғни қарапайым халықтың жағдайы да жақсарады. Сондықтан менің ойымша бұндай шарт шағын орта бизнес үшін бүгінге дейін жасалып жатқан жоқ. Басқа ешқандай себеп көріп тұрған жоқпын. Өйткені бұндай шарт ұйымдастыру үшін ешқандай проблема емес. Ешқандай проблема емес. Ниет қана керек. Тек қана ниет керек. Ниет болатын болса, бір жылдың ішінде экономикамызды мүлдем басқаша жасауға болады. Жоқ, сіз мысалы көріп отырсыз ғой, үкіметтегі жасалып жатқан есеп беріп отқан әңгімелер бойынша, айтылып жатқан әңгімелер бойынша, енді барлық жағдай жасалған ғой, кәсіпкерлікті жасалған. Жоқ, жасалған жоқ. Бізде қазір екінші деңгейлі банктер бар. Оларды көбісін біз осы уақытқа дейін мемлекет субсидия беру арқылы баста да қаржылай қолдау білдіріп, соны құтқарып келе жатыр. Жалпы екінші деңгейлі банктерді осылай құтқарып алудың қажеттілігі қанша? Біріншіден, бұл банктар жеке банктар. Неге мемлекет өз қалтасынан ақша шығарып оларды қолдау керек? Мемлекетте ақша жоқ. Мемлекеттің ақшасы ол салық төлеушілердің ақшасы, ол біздің халықтың ақшасы. Сондықтан әлбетте, ал біз неге бір ана жеке бір кәсіпті, жеке банк, жеке банк ол да кәсіп қой, ол да жеке кәсіп. Егер жеке біреудің бизнесі, егер банкрот болатын болса, банкрот болу керек, банкрот болып қалу керек. Ал банкрот болып қалған ана жеке бизнесменге неге халықтың қалтасынан біз көмек көрсетуіміз керек? Халықта мысалы қарапайым халықтың жағдайы да мәз емес. Дәретхана осы, жолдар осы, ауруханалар енді кейбір жерлерде мүлдем жоқ. Мысалы ана балабақша мысалы қазір қандай дефицит? Мысалы, қазір бүгінге дейін 3 сменалық мектептер баршылық Қазақстанда. Онда одан неге біз жеке бизнесменге, жеке банкерлерге көмектесуіміз керек? Одан гөрі осы халыққа қажет нәрселерге мемлекеттік ақшасын соған құюымыз керек. 600 миллиардтай дәл осы банкке құйылды. Енді бәрін, енді қазір тағы да 600 миллиард құйылатын болса, яғни толығымен 1 триллион 200 миллиард кететін болды. Қаншама, мысалы, онда бүкіл Қазақстанның дәретханаларын жаңадан салуға 6 рет болатын еді. Мысалы, ауылдағы мектептердің дәретханаларын жаңадан жылы
таза салып қойға болатын еді. Ауруханаларында былай, жолдың бойындағы дәретханаларында да бәрін жасауға болады. Алты рет бір емес. Көк жайлау дейміз, кейбілер көк жайлауға қарсы мысалы. Көк жайлау секілді курорты 13 Қазақстанда салуға болатын еді. Жаңа қаржыға ма? Иә, жаңа қаржыға. 1 триллион 200 миллиард миллиард. Өйткені көк жайлаудың шамамен бағасы 90 миллиард. Күні кеше ғана осы үлкен анау жаңағы кеңейтілген кеңесте мемлекет басшысы айтты. Банкерлердің, акционерлердің өздері сол өзінің банкын тонап кетіп жатыр деді. Осыған жол бермеуге. Енді дәл өзі болып тұр ғой. Банктер туралы бір 2 жылдай айтылып жатыр. Бірақ іс жоқ. Бәрібір жыл сайын көмектесіп жатырмыз. Одан бұрын халық банкіге де көмектестік қаншама. Триллион ақша кетті, иә, ана Казком арқылы. Жоқ, біз неге осындай ситуацияға тап болдық? Неге біз расында да жаңа кететін банктерді кетіре салмаймыз? Кетіре салу керек. Банкрот болдың ба? Мысалы, мен жеке бизнесте 13 жыл жүрдім. Банкрот болдың ба, ол сенің проблемаң. Саған ешкім көмек көрсетпейді, ол дұрыс та. Өйткені ол сенің риск. Нарықтың заңы. И, нарықтың заңы. Шықтың ба мына жолға? Кешірім сұрайым. Банкрот болу әбден мүмкінсің. Банкрот болдың ба, өз шаруаң. Ешкім ана мемлекеттен саған келіп көмек көрсетпейді, ол дұрыс та. Ол нарықтың заңы. Банкир да ол да жеке бизнесмен ғой. Мемлекет сол кәсіпкерге өте жақсы жағдай жасап берді ғой. Енді сол кәсіпкер мемлекет үшін мысалы айталық сол аудан орталықтарына, ауылдарға барып неге үлкен бір кәдімгі елге жұмыс тауып беретін кәсіпорын ашпайды солар? Мысалы фабрикалар. Жеңіл өнеркәсіп дегенді мысалы біз Қырғызстаннан, Өзбекстаннан тасып әкеліп жатырмыз, өтірік па? Қытайдан. Кеше үлкен кеңесте тағы да айтылды. Импортозамещение, яғни осы жерге келіп жатқан импорттың алмастырып өзіміздің өндірісті шығарайық, өзіміздің өнімді шығарайық деген. Оны айтып бере жатқанымызға және тағы да бәлен жыл болды. Өндіріс ол жеке бизнес. Орта болсын, шағын болсын, ірі болсын, бірақ ол жеке бизнес. Жеке бизнес ол былай экономиканың негізі болу керек. Жеке бизнесті дамыту үшін ол үшін шарт болу керек, шарт. Иә? Институционалды шарттар болу керек. Яғни өндіріс болу үшін бізге мықты сот жүйесі бұл керек. Тағы да салық жүйесі, иә? Бұндай шарттар болмаса өндіріс та болмайды. Яғни ештеңе шығара алмаймыз. Солай жүре береміз. Тек қана импортпен өмір сүре береміз. Егер бұндай шарт ұйымдастырылмасақ, бүгіннен бұдан былай да экономикалық ахуалымыз нашарлап кете бастайды. Өйткені біздің енді жаман, өте жаман өмір сүрген жоқпыз ғой бүгінгі таңда, Құдайға шүкір. Бірақ біздің көзімізше Түркменистан бар мысалы. Венесуэла, ол да мұнайлы ел, да? Бұндай, оған дейін де баруымыз мүмкін. Мысалы, Венесуэлада мұнай көп, бірақ жүйе бұрыс болғандықтан халқының жағдайы өте нашар болып кетті. Дұрыс па? Бірақ оларда да мұнай былай ғой, Венесуэлада. Бізде де мұнай бар, бізде де шикізат бар, бізде де ана жерасты байлықтар баршылық. Бірақ экономикалық жүйе бұрыс болатын болса, онда ол көмектеспейді, оны ешқандай көмек көрсете алмайды, пайда келмейді. Қазіргі алып бара жатқан экономикалық саясатты, жаңағы шағын кәсіпкерлікті қолдауды, ауыл шаруашылығын қолдауды, басқа да салалардың бәріне қолдау көрсетіп отырған мемлекет тарапынан жасалып отырған саясатқа қандай баға бересіз сонда? 3. Енді 2 да беруге әділетті бола алмайды, өйткені бәрібір енді жасалды. Иә, былай қарасаңыздар, электроқуат бар, автобустар жүреді, иә, былай енді 2 емес, но бірақ 3-тен жоғары баға бере алмаспын. Жасалып жатқан қыруар шаруалар болса да, енді бар ғой, енді жолдар бар мысалы, бәрібір иә, бар мысалы, электроқуат бар, жылы қазір, иә, біздің отырғанымыз. Сондай болса да 3. Неге?
Өткені ол жет бай өмір сүрге болады үшке. Өмір сүрге болады. Мектепті де бітірге болады үшпен қой. Ол төрт емес, бес емес қой. Үшпен мысалы университетті де бітірге болады. Бірақ сен қандай маман боласың? Мысалға ше. Бірақ үш ол өмір сүрге болады, бірақ ол ол жақсы емес, ол жақсы да емес, өте жақсы да емес. Менің бағам осы. Жақсы, рахмет. Рахмет.